Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздермен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Скутер мінген жасөспірімді қағып кетті. Ақтөбе полициясы жол апатын тексеріп жатыр. Есірткі қылмысы үшін іздеуде жүрген ресейлік күдікті Қарағандыда ұсталды. Бір қателікті тағы қайталады. Шымкентте бұрында істі болған есірткі сатушыға қатысты үкім шықты. Жетісу облысында мас күйде көлік тізгіндеген 300-ге жуық жүргізуші ұсталды. Ақтөбеде скутер мінген жасөспірімді көлік қағып кетті. 16 жастағы жігіт сол жерде қайтыс болды. Полиция сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Қала көшелерінің бірінде Toyota көлігі скутерді соққан кәмелетке толмаған бала ауыр жарақаттан сол жерде көз жұмды. Ішкі істер министрлігі скутер жүргізушілері велосипед жолымен жүру керектігін тағы да ескертеді. Ал арнайы жолақ болмаған жағдайда жолдың оң жақ шетімен жүруі тиіс. Бұл жайт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүру немесе көлік құралдарын пайдалану ережелерін бұзу бойынша тіркелді. Сараптамалар тағайындалды. Барлық жағдайлар анықталуда. Тәртіп сақшылары жүргізушілер мен облыс тұрғындарын жол қозғалысы ережелері мен жол белгілерін талаптарын сақтауға, жылдамдықты асырмауға және өз өмірі мен жолаушылардың өмірін сақтап қалу үшін қауіпсіздік шараларды қатаң қолдануға шақырады. Ресейде есірткі сатқан үшін ұзақ уақыт бойы іздеуде жүрген күдікті Қарағандыда қолға түсті. 24 жастағы шетелдік күдікті қылмыс үстінде ұсталды. Одан ақ түсті ұнтақ заты бар 18 орама табылды. Ұсталған адам 32 ораманы құпия орынға жасырған мойындады. Аталған заттар табылып тәркіленді. Жас жігіттің айтуынша ол бұл жұмысты әлеуметтік желі арқылы тапқан көрінеді. Күдіктінің есірткі бизнесімен бұған дейін де айналысқаны белгілі болды. Оған есірткі қылмысы үшін Ресейде іздеу жарияланған. Күдіктіден 30 граммнан аса есірткі тәркіленді. Енді ол 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аталған дерекке қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-ші тармағына, яғни есірткі психотроптық заттарды сақтау, өткізу немесе өңдеу бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Сот шешімімен ұсталған азаматқа қатысты қамауға алу, бұлтартпау шарасы қабылданды. Ал Шымкентте синтетикалық есірткіні таратуға қатысы бар күдіктіге үкім шықты. Ол алдағы 10 жылын темірторда өткізеді. Ер адам бұрында есірткі үшін істі болған екен. 26 жастағы жергілікті тұрғын қала орталығында ұсталды. Көлігінен полиция қызметкерлері 100 пакет психотроптық заттар келеді. Оның пәтерінен тағы 18 орама және құпия орынға жасырылған 30 орама есірткі табылды. Курьер тиісті нұсқауды телеграм арнасы арқылы алып отырған. Сосын есірткіні арнайы пакеттерге салып, құпия жерге таратып отырған. Жалақысын онлайн аударымдар арқылы алған. Нашақорлықтың әлеуметтік салдары. Қоғамнан оқшаулану. Нашақор әлеуметтік байланысты тоқтатады. Оның басты мақсаты есірткінің жаңа дозасын алу. Отбасының ыдырауы. Әдетте есірткіні енді ғана қолдана бастаған адам өзінің тәуелділігін жасыруға тырысады және жақын адамдарынан алыстай бастайды. Кәсіби дағдыларды жоғалту. Есірткіге тәуелді адамның заңды еңбек қызметімен айналысуға мүмкіндігі болмайды. Жетісу облысында 300-ге жуық жүргізуші мас күйде ұсталды. Олардың арасында есірткіге еліккендер де бар. Мас жүргізушілердің кінәсінен аймақта 6 жол көлік апаты болды. Бір адам қаза тауып, 6 адам түрлі жарақат алды. Соңғы факт Панфилов ауданы Қорғас ауылында болған. Lexus 470 көлігі мен Volkswagen Passat соқтығысқан. Жол апатынан екі көліктің де жүргізушілері зардап шекті. Ауыр жарақатпен аудандық ауруханаға жатқызылды. Медициналық сараптама нәтижесінде жүргізушілердің бірінің ішімдік ішкені анықталды. Аймақ полициясы жүргізушілерді алкогольден бас тартуға шақырады. Ішімдік ішіп көлік жүргізу аса қауіпті. Көлікте сіз өзіңізге ғана емес, өзгелердің де өміріне жауапты екеніңізді естен шығармаңыз. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kizikshi@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында жүздескенше.